Таяуда полиция қызметкерлеріне Самал бір шағын ауданының тұрғыны хабарласып көмек сұрады. Бұл азаматтың айтуынша, үйінің есік алдында тұрған автокөлігіне ұры түскен. Белгісіз біреу көліктің есігін байқатпай ашып, салонда тұрған жүргізушіге қажетті керек жарақты алып кетіпті. Канцелярский заттар бар тұр. Біз канцелярский заттар ұрланған, сосын жаңағы ашық ұрланған. Тәне ұрланған. Ақша, мақша, басқа ештеңе тимеген ғой. Жоқ. Документтер орнында. Орнында. Оқиға орнына жол патрульдік полициясының автокөліктегі экипажы келді. Содан кейін автокөлік иесінен түсініктеме алып, қазір күдікті азаматты іздестіру үстінде. Айта кету керек, осы маңдағы ірі дүкеннің бейне бақылау камерасы бар. Сондағы жазбада көлікке түскен ұры жазылып қалу әбден мүмкін. Ал мына Lexus автокөлігін жол патрульдік полициясының экипажы тоқтатты. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бұл жүргізуші көлікті басқарып келе жатқанда қауіпсіздік белбеуін тағынбаған. Оқиға Нұрсат шағын ауданындағы тас жолдың үстінде болды. Шетелдік көліктің жүргізушісі алғашында полиция қызметкерлерінің нұсқауына бағынбай құжаттарын көрсеткен жоқ дейді инспекторлар. Өзінің міндеті. Қалайша айту керек сіз? Міндетті анықтап жатсыз ба? Не себепті? Сіздер білу керек сіз. Не себепті? Мен бәрін жақсы білемін ба заңды? Міндетті кодекстің бәрін біледі деген сөз маған үйреткен өзі болған. Дегенмен тек қауіпсіздік белбеуінің тағынбау ғана емес, билік өкілдерінің нұсқауына құлақ аспағаны үшін де жазаға тартылатыны ескертілген соң, бұл азамат полиция қызметкерлеріне құжаттарын берді. Инспекторлар оның үстіне әкімшілік хаттама толтырып, автокөлігін алып кетті.